Ақтөбеде экстра корпоралды ұрықтандыру орталығы ашылды. Мұнда әлемдік медицинадағы репродуктивті әдістер қолданылады. Ақтөбеде бедеулік диагнозы қойылған 2000-нан астам әйел сәби сүйе алмай жүр. Жалпы елімізде ерлі зайыптылардың 16% осы проблемамен есепте тұр. Жыл сайын Ақтөбе облысына 40 мемлекеттік квота бөлінеді. Енді орталық ашылғаннан кейін жергілікті жерде 50 әйел тегін медициналық тексеруден өтіп арнайы квота алады. Жергілікті бюджеттен 400 миллионнан астам қаражат бөлінді. Бұл орталық ең заманауи жабдықтармен және медициналық техникамен жабдықталған. Мамандар дайындалды, репродуктологтар және эмбриологтар уже жұмыс істеуге дайын.